Шопыр қыздың бүгінгі жұлдызды қонағы, ең бастысы қадірлі қонағы. Ақтаудың тумасы, ақтаулықтар сіздерге ыстық-ыстық сәлем. Деп шабалақтық қояйық. Әдемі дауыс иесі, өзінің әндерімен, бейнебаяндарымен ерекшеленетін жан. Ең негізі біздің қазақ эстрадасында ең стильді атаққа 100% лайықты Ақылбек Жемене. Рахмет, көп мақтап жүрдіңіз енді. Ассалаумағалейкум ағайындар. Олай болса, Шопыр қыз бағдарламасы ашық деп жариялаймыз. О, ес. Биязгүл кеттік. Биязгүл. Сіздер қалай еді деп пе? Негізгі камера осы болды. Биязгүл, балжырымсың, жансырымсың, ағарманым. Жаныңа сырмайдып, жырмайдып бар алманым. Қиялдаймын, қиялмаймын өзіңді ешбір жалғада. Сағыныштан алып ұшқан сезімімді алдама. Биязгүл, еркін едің, өртенерін от қайналы. Барады нұрлы көзің, сұрлы сезім шоқтай қары. Сен гүлімсің, сен жырымсың, сағыныштан жаралған. Сезімедің, өзінедің, жүректегі бар арман. Қалай білесің осы жерді? Бұл жерде мен қатты секірмеймін, бірақ жайлап қозғалып тұрамын. Жайлап. Биязгүл, балшырымсың, жансырымсың, ағарманым. Жаныңа сырмайды, жырмайды бар алманым. Қиялдаймын, қиялмаймын өзіңді ешбір жанға да. Сағыныштан алып ұшқан сезімімді алдама. Сағыныштан алып ұшқан сезімімді алдама. Не деген әдемі ән! Негізгі бұл түркменнің әні, бірақ сөзі Ринат Зайтов жазған бұл сөзді. Биязы деп жазған, соған енді Биязгүл. Әдемі, Биязы деген нәзік деген шығар енді бұл. Осы жерде тұрғайтын сұрақ, неге Биязгүл, неге Орынкүл дей салмадыңыздар? Кеп тұр ғой соған. Енді жалпы соған арнай береміз ғой. Енді мен өзім ақын емеспін, кейбір әншілер сияқты. Мен ақындарға жаздыртам бұл. Мысалы, Ринат Зайтов мен дос ақыным сол жігіт, содан кейін ақылдасы отыр, сонымен жаза береміз. Менің сүйікті әнім соңғы хат, екеуіңіз. О, неған да ұнайды ол. Ұнай ма? Айтасыз ба? Давайте соны айтайық. Кеттік. Қапшағыға кеттік деп. Шамыламыз ба бүгін ыстық екен. Мен саған оңай, жолыңа қарай-қарай, өткіздім күнді талай. Сағаттарды санай-санай, жаралы қасқырдай, жаранды жалай. Жетті, бәрі өтті кетті. Ел сен маған өгейсің, басқа не дейсің? Бұрынғыдай сағыны бүйер келет, келесің бе демейсің. Сенімді, басқадамды бақытта білесің. Бәрекелді, шаттым шырайлым, құдай қаса мен де біреуге ұнаймын. Артық кетсем, кешірім сұраймын. Бірге кеттік. Құлатып алдым еңсенді, сенсіз жаным қиын неге. Кешір алмаймын мен сені, ай, бірақ мәңгі сүйіп өткен. Жаным қиын неген, кешір алмаймын мен сені, бірақ мәңгі сүйіп өте. Мәңгілік сен сүйіп өте. Шап. Бітті, бітті. Қандай күшті, негізі рэп айту өзіңізге жақын ба? Құдай қаласа айтамын деп отырмыз, түр-түрлі жасап отырмыз, тректор жасайын деп отырмыз. Кіммен? Түф, кешіріңіз. Ақылбек Мырзан, менің білуімше, сіз Forbes тізімінде үштікте бар екесіз. Неге?
Жаза берем ма? Жаза берем. Неге көліктерді өзіңіз шұлық ауыстырған сияқты жиі ауыстырасыз? Үннемі жаңа көлік, үннемі жаңа машина? Енді ол... Еще қымбат қой, ұдай қымбат. Менің салған кейбір барлық инстаграмда салған машиналерін бәрі мен кеміз қойынды ол барлығы. Жайсы өретке түсі саласын кейде. Кейбір өлдер ішінде өзімді қуады. Сондықтан да бұлай өзіме машинелер ұнайды, сондай қымбат машинелер. Сіз әдемі, стилді, ерекше киінесіз. Негізі 91 деген топтағы әртістеріңізден қалмайсыз. Қызылсым киесіз. Негізі қызылсым киюге қалай батылыңыз барады? Адамдар сөйлейді ғой көп. Мен жоқ ондай ешкімді тыңдамаймын. Өзіме ұнаған жарасып тұрса, дизайнерлерім мен өзіміздің жасаған киімдерімді бар, көбіне сахналып. Өзіңізге арнайы тігетін? Енді өзімнің мен мастерлерім бар, бірге жасаймыз. Мен киіп жүрген киімдерімнің жалпы көбі өзімнің тіккендеріміз, өзімізді. Джемини деген ішінде өзімнің есі бар. Ана бархаттан жасалған пиджак. Өзіміздікі барлығы. Одан кейін ана қолтырауының иығындағы матадан. Барлығы Италияның жаңағы материалынан отырып. Мұқтысыз ғой сіз, а? Өзіңіз болсаңыз дизайнер. Костюмнің қымбат болу ол неден матаға байланысты. Енді ашпайсыз ба өзіңіз? Сұраныстар қазір көп болып жатыр, енді көреміз. Оны кішкене бизнес сұраныстар бар. Әр қалалардан түрлі андай, мысалы бір футболкасы сериядан толтырып деген сияқты. Ол енді үлкен бизнесте, оның үлкен бизнес планы бар. Сондай. Ақша, үлкен ақша мен басталатын нәрселер. Негізі 2007 жылы жанкүйер қыздардың өкінішіне орай үйленіпсіз. 2007-де ойдым, иә. Иә, 2007-де. Қалай таныстыңыз Орынкүлмен? Достарым арқылы. Осы Алматы қаласында таныстық. Қандай қылықпен бауырап алды сізді? Қазақтың әртүр қызы ұнады, содан кейін болды. Ұнағаннан кейін уже бір-екі рет звондап, сосын кездесуге шақырып, содан жалпы айырылмай қалдық қой деймін. Әңгіменің шынына келгенде тағы да басқа былай достарым, қыздарым көп болған. Қыздарыңыз? Иә, достарым. Дос қыздарыңыз? Иә, иә. Үйленер кезде варианттарым көп болған. Ой, қазір де вариант көп қой? Жоқ, қазір. Шындығына келгенде, сіздерде шоу-бизнесте жүрген адам сізге любой қыз сынады ғой? Жоқ, енді ондай мен көп... Бірақ құдай сақтасын әрине. Бала бар деген сияқты. Иә, иә. Махаббат. Сонда да. Иә, жалпы енді 5 жыл шыдау керек дейді ғой. 5 жыл шыдағаннан кейін кішкене бәрі нормально болады. Араға кейін жақсы болып кетеді деп ағаларымыздан, үлкен ағаларымыздан ақыл сұрағанда сөйтіп айтатын. Орынкүл шын есімі. Иә. Бірақ инстаграм желісінде Өрік Абишева деген. Иә, Өрік деп мана қыз Өрікті айта бергенсіз бе? Қыз Өрікті соған арнағанбыз кезінде. Қыз Өрік жоқ кезде бұл есім Өрік болатын. Артынан осы арнап, мысалы солай тап болыпты случайно. Өрік, қызыл өрік әнімізде біраз жерге дейін шапты. Айтпаңыз. Сіздер әншілер үнемі ауызды жаттықтырып жүресіздер. Так. Ауызымызды жаттықтырамыз қазір. Қызыл өрік болмай қалды енді. Ооо, бола ма бір өн жеп жіберді? Жеп жіберіңіз. Мен бағана сізді күтіп-күтіп 3-4 өн жеп қойғам. Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалғаным сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалғаным сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қошмаған көңіл бөліп. Құлғанлар. Бұлмай деген? Қызыл өрік, қызыл өрік, сүйіп қалған сені көріп. Қызыл өрік, қызыл өрік, қошмаған көңіл бөліп. Енді таза дауысыңыз шығады. Күшті дауысыңыз шығады. Енді мықты айтатын боласыз деп па? Өрік деп айтасыз ба негізі әйеліңізді? Джафр деймін. Джафр? Неге? Білмеймін, солай айтады Джафр. Джафр. Бәрі таңғалар кейде сөйлесіп отырмын ғой, Джафр қайда, анау мынау қайдасыңдар десем, анау басқа қалаларда бір деген бір жүр. Жігіттер қыздар түсінбей қалады, уау, не деген мықтат дейді. От қой, бірақ от қой. Кім дейді? Кім ол? Джафр деген Джафр. Сұмдық қыз деп айтып қойсаңызшы. Негізі сіз неге әйеліңізге продюсер болмайсыз? Бә?
Жоқ енді олар жайлы кішігірім өлең айтады, кішігірім былай. Бірақ өйтіп ондай қатты үлкен сахнаға шығып ондай ой жоқ. Ондай жоқ. Ренжімей ма сізге? Клип түсіріп жоқ. Ой, қызғанатын шығарсыз онда. Былай да қызғанамыз ғой қазір. Қызғаншақсыз ба? Иә. Скорпион ғой, скорпион бір қызғаншақ болады. Табу неге мысалы? Любой неге қызғана беремін? Любой нәрсеге. Мәссаған. Қызғанатындай повод болып отырсыз ба? Яғни қызғанатындай повод бермейтін шығар сізге. Қызғаншақтар қызғана береді ғой. Мен де қызғаншақпын ғой. Естіп келе жатады ғой, естіп картон жабыстырып қоям, машинада келе жатқан кезде тек қана жолға қарап отыратындай. Соғы. Қазір көп жастарды көреміз. Мықты тойлар жазуға барамыз. Той махаббат болып, әдемі той болып жатады. Бір айдан кейін сол жігітті қайтадан үйленген жігітті көріп қалсаң, қалай семьяларың қалай болып жатыр десең, ой біз екі жаққа кетіп қалдық қой дейді. Сонда кішкене ішің қарның ашады. Дұрыс айтасыз. Үйленетін жаңағы бірін жарым деп біреуді шештің ба, одан кейін айырылмау керек деп ойлаймын жалпы. Қандай кеңес берер едіңіз осындай жұптарға? Төзімді болу керек, 5 жылға дейін кішкене шыдау керек бір-бірін. 5 жыл. Сіз кәдімгідей шыдамасыз ғой. Маған бір е, маған ағамның кезінде бір ағамның әртүрлі ақылы ғой енді. Әйеліңіз жаңағы нервің шетеді отырса, оны кішкене сабыр сақта дейді ғой, Құранда да айтылады ғой. Иә. Сабыр сақтау керек қай жағдайда. Мен де нервім шеттер едім, Ақылбек мырза, өткен сіз жүрсіз гастрольде анда мында, көз алдыңызда неше қыз. Сену керек. Тұрсын ба, мәселенің қай жатқан. Сенсе әртүрлі спокойно болады, ұйықтай береді ғой адамдар. Сенгеннің өзінде де қиын ғой ана жерде. Сенген зейірім сен болса деген сияқты ма? Барлық нәрсені әртүрлі абайлап келсе, мысалға төреғали енелеріміз мысалға айқай шу болып кетті мысалы да. Сұмдық айқай шу болды ғой. Сондықтан да енді абайлау керек, ол іншегіме де айттым, абайла деп. Дұрыс айтасыз. Сіз шығып кетіңіз мына жерден. Шығып кетейін ба? Иә, шығып кетіңізші. Шығып кетейін ба не? Иә. Шығып кетемін қазір онда. Барлық жерде камера, барлық жерде қалада айфон бәрінде қосылып тұр деген сияқты. Байқау керек. Камера видит, камера слышит деген сияқты. Сонда абай болыңдар ағайындар. Сіз де абай болып жүрсіз. Иә, біздер абай. Біздер деген екі үш қотты абай деп қалсамыз. Сізде енді опыт бар ғой. Енді опыт көп деп айтпаймын, бірақ аз-маз жиналған бар енді осы уақытқа дейін. Қызыл болып төгілгендей, қара шашың өрілгендей, сенің ашық дидарыңнан күннің көзі көрінгендей. Қызыл бұрыш, қызыл бұрыш, сүйіп қалдым мен таңатқа қосып. Қызыл бұрыш, қызыл бұрыш, қойшы маған көңіл бөліп. BMW X6 X-Drive өз сериясында ең үздігі. 8 сатылы автомат қорабы бар қуатты автокөлік люкс санатында. Қозғалтқыш көлемі 3 литр. Бойында 306 аттың күші бар. 100 км қашықтықты 6.4 секундта еңсереді. Спорттық үлгідегі темір тұлпар сізге жайлылық пен тұрақтылық сыйлайды. Автокөлікті Қазақстандағы BMW ресми дилерлер орталығынан сатып ала аласыз. Қосымша ақпарат bmw.kz сайтында. Миссия орындаймыз. Сіз мистер Смит боласыз, ал мен миссис Смит боламын. Болды. Біздің миссия халыққа тек жақсылық тілейміз ғой. Сіз жақсылық тілейсіз ба халыққа? Тек қана жақсылық па? Онда мына жерде стикер бар, қалам бар. Осы стикерге жақсы-жақсы 10 сөз жазыңыз. Бақыт. Бақыт. Келесі сөз? Шаттық. Келесі сөз? Тез. Бір. Бір-бір сөзден бе? Бір-бір сөзден, иә. Бақыт, шаттық. Береке бар. Одан кейін ақтаулықтар сау бол дейді екен ғой, иә? Иә, ай сау бол дейді. Ай сау бол? Ай сау бол. Жазсаңыз ай сау бол. Ақтауский, чисто ақтауский тапсырма болсын. О, махаббат. Ал енді 10 тілек бар. Енді біздің миссия оны көшедегі халыққа білдіртпей жабыстыра салу. Мен миссис Смит, ал сіз мистер Смит боласыз. Одан кейін не болады? Одан кейін мен сізге рахметімді айттым. Егер миссия орындалмайтын болса, мен сізді осы жерде қалдырып кетіп қаламын. Оо, оның үшін онда орындауымыз керек қой, тырысамыз ғой.
Айтпесе мен лақтырды. Міне бір қарындас телефонмен тұр екен, алдымызда жайлап осы бақыт деген осы қарындасқа қарай. А жоқ, кетіп қалды. Бақытты болғысы келмейді ол. Кетіп қалды. Қаптарға бермей ақ қояйық. Олар редактор бақытты ғой. Үндемен. Осы апасы жабыстырам ба деп едім бақыт дегенді. Бұл несі? Керемет. Ду-ду-ду-ду. Біре орындалды. Кептерге жабысу болды. Бақытты болыңыздар. Ер адамдардан қорқып, әйел адамдарға жабыстыра беремін. Қорқпаңыз, мен қасында бармын ғой. Бірге төбелесеміз деп. Қандас қалай жағдайыңыз, жақсысыз ба? Бұдыршы. Что там, нормально все? Давай. Не боишься? Ой, красава. Көріп түсін бар. Бұл даже тиіспейді. Керемет. Елдің бәрі бізге қарады. Миссиямыз орындалса болды ғой. Нешеу бар бізде әлі? Көп емес. Көптеу бесеу қалыпты ғой. Тез-тез жарыстырып сияқ. Иә. Қорқатырды. Иә, қашып жүр бе. Осы жерден тоқтаса қалай болады десең? Жоқ, болмайды. Миссия орындалмайды. Осында қаласыз. Көзге түсіп қалды. Не ақшаңыз жоқ өзіңізбен бірге? Көмектесейін бе сізге? Көмектесіңіз сәл. Сізде как бы миссис Смит болғаннан кейін. Здравствуйте. Вы говорите на русском? What? На казахском? Говорите? Хинди. А, все. Окей. Спасибо. А мы снимаем. Спасибо. Бақытты болыңыз. Болды, көр, бүл кетті ол, шық кетті ол. Фото? Жоқыдан. А, менмен? Окей. Сәлем атыстар ма? Сәлем атыстар ма? Сәлем атыстар ма? Келіс, келіс. Таңыз қызым. Таңыз тұрсыз ба, тәте? Я? А, керемет. Мұнжақтан тұрыңыз. Болыңыз, сізде бақыт болыңыз. Келін ма? Келін еді. Келін еді, келін еді. Келін күтіп отыр деп па? Күтпей ақ қойсын бүгін уже. Ақылбек. Бүгін уже бос емес. Бүгін шопыр қызбен. Иә, шопыр қыз. Машинаңызда орын болса, отырғыз. Отырғызам. Махаббатты бір қызға жабыстыру керек болды. Бала шағаңыз аман болсын. Сәлеметсіз бе, тәте? Бала шағаңыз аман болсын. Үлкен биіктерден көріне берсін. Болды ғой, енді махаббат деген қалып қойсын. Махаббат. Бір қызға жабыстыру керек не де болса. Иә. Әдеміше келген. Ақылбек, демене айдасаң кіші дейді. Қолайым ғой мен қазір, брат. Өзім аяғым ішінде темір тұр, сынып қалған. Ештеме де қылмайды. Қалай, денсаулық? Жеңешеміз қалай үйде ма? Махаббат тұрсыз қой әлі. Әңгіме жоқ онда. Қорқып тұр ғой махаббат. Болды. Ойбай. Тоқтай тұрыңыз, аға. Негізі мынаумен жүрген қиын ба? Жоқ. Ешқандай қиындығы жоқ па? Сізге махаббат тілейміз, аға. Иә. Ақылбек Жеменеген махаббат сезімі оттай лаулады. Рахмет аға сізге. Е, миссия орындалды. Тамаша. Кеп Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы Шетпе кенті. Магазиндердің, одан әкімшіліктің крышасының барлығын кептерлерін тегістеген тұр. Мешок тауып шығатын. Мәссаған. А былай жаңағы жан-жануарларды айтып отқан ба? Бәрі жақсы болды, өте тамаша, маған да ұнады, бағдарлама. Ұнады, болды, сіздің көңіліңізден шықса болды онда. Өлтірмеймін мен сізді. Ойбай! Айналып кеттің, айналып кеттің. Сенеміз бай. Стрешіңіз шығып кеттік тағы да? Стрешіңіз көшеге шығып кеттік бағана. Айтамыз ба кеттік ба? Ақылбек Жеменей сахнада. Кеттік! Бірге! Сейчас.
Негізі сіз үйдің кенже баласы. Олдың кенжесі. Олдың кенжесі. Қарындасым бар. Иә. 10 жас кіші. Әкеңіздің бұл өмірден озғанына 4 жыл болып қалды. Биыл ақпан айында. Иманды болсын ол кісі. Өкініп жүрген жағдайлар болады да, тірісінде жасамадым деген сияқты. Бар ма сондай өкініш сезім? Жоқ, ондай қатты өкініш жоқ, бірақ енді ауырып кетті ғой өмірден. Енді ойлай, ана жаман ауру болатын да, андай. Білесің ғой? Білем. Қоймайтын ауру бар ғой. Иә. Бір басталса, сондай аурумен ауырып қалды. Бірақ енді біздер сәл кеш білдік, әртүрлі стадиясы бар ондай аурудың. Соның жаңағы кішкене өтіп кеткенде екен, бірақ операция жасалды, 1-2 жылдай жүрді. Сонда қазір өкініштегі ойлаймыз ғой, ой, не оны басқа жақта шетелде жасатуым керек еді деген сияқты. Бір құдайдың ісі болғаннан кейін. Дұрыс айтасыз, ажал ғой. Иә. Уақыт келгеннен кейін. Сөйтіп 2 жыл жүрді бірақ. Бірақ ол кісінің өзі де ризамын деп сөйтіп айтып кеткен жоқ. Ағаларына, нелеріне, жалпы семьяма, бала шағама бәріне ризамын деп. Әкеңіздің бір айтқан сөздері бар шығар есіңізде. Атақты әнші болған Маңғыстауда, Ақтауда біраз бит ашып, жалпы бит ашарменен алысқан. Дауысы зор болғанда, иә. Мықты айтады. Ғарифолла Құрманғалиев деген атамыз бар домбырашы, соның жалпы мектебіне түскен кезінде. Мысалы, біз постоянно үйге барамыз, жолда жүргендерде барғанда ұстамайды адамды. Сол жер ұнайды маған. Көп ұстап, бейтіп, мұжып, ондай жоқ. Біздің үйде жаңағы кішкене анамыз бүйтіп не істейді. Командир кісі болатын ба? Өзім кішкентай кезімде де бүлдіретін мен. Мен даже үлкен қораларды өртеп жүргенмін. Одан кейін де өскеннен кейін де бүлдірмегеніміз жоқ. Ол үшін жетеді. Мен соны айтып отырғаныңызға да рахмет. Қатты жасыра берудің де керегі жоқ. Өтіп кетті ғой бәрі, өтті кетті. Иә. Ақыл кірді. Шүкір, иә, Құдайға шүкір, қазір жаман емес бәрі. Ойын ойнап алайық. Мен сізге сурет көрсетемін, және де сұрақтар қоямын. Репка ертегісінде неше қатысушы бар? Бірінші атасы келеді ғой. Иә. Одан кейін әжесі келеді ғой деймін. Иә. Одан кейін ит. Ит. О. Ит, мысық, тышқан. Тышқан. Апасының артынан жармасып жүретін бір бала бар ғой. Есіме түсіп кетір. Немересі. Немересі бар ма? Терминатор кинофильмінің басты кейіпкерінің фамилиясы шын. Шварценеггер, Арнольд Шварценеггер бұны енді кімді? Тамаша, шапалақ өзіңізге. Ал керемет, Бригада киносындағы персонаждардың есімдерін білесіз бе? Белый. Космос па? Космос. Космос. Фильм, а? Фил. Мида ка орын жоқ қой бұлардың бәрін, аттарын жаңағы. Жаңағы. Қанша әннің сөзін жаттайсыз, қайдан қалсын бұлардың аттары? Мида орын болмай, бірақ аналары қалып тұр ғой шынды. Футбол командасында неше адам ойнайды? 11, 12. 11? Әлде 12? 12. Ә, красавчик, Ақылбек мырза, дұрыс емес. 11 адам. Бірінші топ ойнатқан екен ғой. Иә. Хоккейде неше адам ойнайды бір командада? Так. 5, 6 қақпашымен? Жоқ. Ойбай. 10 ба? Одан да көп. Мә, онда мен шатасым, онда бол шатасын. 17-22. Мә, мә. Кәдімгі талпа жүреді екен ғой. Ал Шрек деген мультфильмді білесіз? Жақсы көремін. Жақсы көресіз ба? Онда мына есектің есімі кім? Аты кім еді? Ойбай, тілім ұшында тұр. Кім есіңізге түсіріңіз? Осел ма? Осел. Осел ғой, иә? Иә, осел. Ақылбек мырза, сіздің өте әдемі, менің жаныма жайлы бір әніңіз бар. Рулар. Қайсы? Руларға қатысты, үш жүзге қатысты. Анель қарындасым, бұл
ән маған да өзіме қатты ыстыған, өйткені бұны үлкен тапсырыспен жазыртқам. Және де Ринат Зайтып досымның өзінің осы идеясы осы бауырым саған қазақтың рулар туралы өлең жазып беріншіде. Мен сосын музыкасын Павел Ли деген досымыз ағамызға тапсырыс беріп, сөйтіп шыққан өлең. Айта кететін жайт, бұл ән шапыраштылардан басталады екен. Мен шапыраштым. Бүтті кетті онда. Енді біздің руларымыз өтеді. Байбақты шерге жүрсін жаппасадай. Әлім табын тақымынан ап тозамай. 12-та байылы жеді ұлы жайығым. Бег арыстың ашылмайды баппасумай. Ағарыс, бег арыс пен жанарысын. Қазақ үшін балығын да бағанысын. Шекарасын сызбаған, мүмкінмағын бұзбаған. Жолдорық бол жолуатын далам үшін. Аллахым қорған, Аллахым қорған.